Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бұл видео қызық видео, сонда өзім күлкім келеді бауырлар. Мен Google емеспін, немесе Ресейдің Яндекс емеспін, бәрін білетін. Тіпті Google мен Яндекс, олар адамдардың білетіндерін шығарып береді, яғни дайын сайт. Ол былай айтқанда базар ғой, сізге керек нәрсеңіз іздеп жүресіз базарда. Сол мысалы ресепшенге келіп айтасыз, немесе охранникке келіп айтасыз, анау қайда, ол сізге көрсетіп жібереді. Яндекс пен Гуглды сондай. Бұл әңгіменің түкке түйірі, маған бір қызық сұрақтар келді, өте қызық сұрақтар. Соның ішінде Асан аға, менің телефонымның материнский платаның бірдемесінің бірдемесі кетіп қалды, оны қалай жасайды дейді. Опа, ойланып қаламын. Жақсы, мен тіпті оны жауап бермек түгіл, материнский платасы қай жерде екенін білмеймін ол телефонда. Бұл енді қызық сұрақ емес, бұл бір қызық просьба. Маған біреудің ВКонтактісін взламывать ету керек дейді. Оған мен не қатысым бар? Білесіз бе дейді? Мен білмеймін ондайды, достар. Мен оған тіпті видео шығарған. Мен ВКны взалам ба деп. Достар, мен ондай қызықты сұрақтарға жауап бере алмаймын. Мен біріншіден, мен барлығын білмеймін. Мен Google емеспін, Яндекс емеспін. Мен робот емеспін. Мен білмеймін деген заттарға сіздер түсініспеушілікпен қарау керексіздер. Мен жалғыз адаммын. Менде проект жоқ. Сенесіздер ме? Мен ноутбугімде ондай мощный емес. Достар, ұялмаңыздар, сұрақ қоя беріңіздер, қысылмаңыздар. Мен барлығына жауап беремін. Бірақ егер де мен білмеймін десем, сіздер түсініспеушілікпен қарауды сұраймын. Мен де адам баласымын. Мен де жалғыз өзіммін. Менде көмекшілерім жоқ. Менде көптеген нәрселер әлі де білмеймін. Элементарно мен Photoshop білмеймін. Элементарно мен сайт ашып білмеймін. Сайт жасап білмеймін. Сайттың тілдерін білмеймін. Сенесіздер ме? Дым білмейді деген адамдардан мен кейде бірнеше заттар үйреніп аламын. Содан кейін мен өз-өзімді ұятқа қаламын. Яғни ішімнен ұялып қаламын. Мен бекер айттым, осы адам бірдеме білмейді деп. Ол адам көп нәрсе біледі екен. Мысалы, бір досым бар. Ол телефон арқылы көп заттар заказ береді. Тамақ, автобус, қай қалаға, такси. Өте ыңғайлы жерлерін тауып ала. Мен болсам, әлі сол баяғы заманмен жүрем. Билетке барып, очередке тұрам. Билет жоқ дейді, қайтып кетем. Содан бері мен оны өз-өзімен бірдей көрем. Яғни заманауи талабымен жүреді ол. Бұл видеомен не айтқым келіп отыр? Егер сіздер бір сұрақ қойсаңыздар, мен оны алдағы уақытта видео шығарамын деп айтамын. Немесе біліп жүремін де бар деп айтамын. Бірден айтайын, мен ол видеоны сіздерге тауып бермеймін. Сіздер өздеріңіз іздеп тауып алу керексіздер. Мен сіздерге тек қана бар деп айтамын. Егер мен бар жоғын білмесем, онда сіздерге іздеп көріңіз деп айтамын. Егер сіз бәрін іздеп мен таба алмадым десем, онда мен өзім іздеп көрем. Егер ол видео жоқ болса, мен видео ретінде сізге жауап шығарамын. Мені де өтініш асықтырмауды сұраймын. Мен де сағат 9-дан 6-ға дейін жұмыс жасаймын. Сондықтан сабыр сақтап күте тұрыңыздар. Ал егер мен мүлде білмеймін деп жауап берсем, онда тағы да түсініспеушілікпен қарайды деген ойдамын осы видеодан кейін. Біліп жүремінен видео іздеңіз десем, оған да түсініспеушілікпен қараңыз. Мен сіздің орныңызға видеолар іздей алмаймын. Бірақ мен сіздерге ешқашан орыстардан, интернеттен іздеп көр деп айтпаймын. Не де болса өзім шығаруға көмектесемін. Осы видеоға лайк басамыз, біліп жүремінге жазыламыз. Осы видеоның астында менің ВКонтактім бар. Кез келген сұрақтарға барынша жауап беремін.